Павлодар облысында көмірге деген сұраныс артты. Өйткені күн суытып барады. Әсіресе соңғы аптада отынның осы түрін алушылар қатары біршама көбейген. Ал жергілікті билік көмір тапшылығы болмайды деп отыр. Қазір өңірдегі қоймаларда 15 мың тоннадай көмір бар. Қоймаға ертең 6 вагон қара отын жеткізіледі. Жалпы Павлодар облысы қыс айларында 430 мың тоннадай көмір тұтынады екен. Кеншілер мен көмір тасымалдаушылар арасында жүргізілген келіссөздердің арқасында қатты отынның бағасы едәуір төмендеген. Жалпы Ертіс өңірінің тұрғындары Екібастұз, Қаражыра және Майкөбе кеніштерінің көмірін тұтынады. Басқарма қала аудан әкімдіктерімен жұмыс жүргізіп көмірдің бағасын төмендетті. Өткен жылдың осы мерзімімен салыстырғанда Майкөбе көмірінің құны 900 теңгеге арзандады. Қатты отын бағасы оның түріне және жердің орналасуына қарай белгіленеді. Тас көмірдің бір тоннасы 7000-нан болса, қоңыр көмірдің тоннасы 15000 теңгеге дейін барады. Көзірі тапшылық бар қазір. Қазіргі таңда бізде міне 3 түрлі көмір сатып жатырмыз. Қаражара, Екібастұз, Майкөбе. Міне қазір міне келісімшартқа отырдық бәріміз. Міне болашақта. Мне брек кунде, мне вагондар келеду.